Демі бардың емі бар. Алматылық білікті хирургтер 20 жыл бойы қант диабетімен ауырған зейнеткерді аяғынан тік тұрғызды. 78 жастағы Күләш Сағындықованың ауруы асқынғандықтан аяғын кесу ең соңғы амал деп саналған. Алайда білікті дәрігер Талғат Тәжібаев науқасты дәрімен де, жылы сөзімен де емдеп жазды. Зейнеткер Күләш Сағындықованың дерті асқынып, 3 ай бұрын оң аяғының саусағырын дейді. Анасының ахуалына алаңдаған қызы Бота Сағындықованың бармаған емханасы шағымданбаған дәрігер қалмайды. Барлығынан науқастың аяғын кесу керек деген сөзді ғана естиді. Демі бардың емі бар. Қанша күйзелсе де, үмітін үзбеген балалары әлеуметтік желі арқылы білікті хирург Талғат Тәжібаев туралы естіп біледі. Сөйтіп, Күләш апаны дәрігерге көрсетеді. Операция сәтті жасалады. Сонда енді мен қуанып, бұл Талғатқа мен алғысым шексіз. Ал енді сонда мен енді қазір жақсы болдым. Аяғым жақсы, жазылып келатыр. Жаңағыдай терапияға жасайды, қай күні келетінімді айтады. Келген сонда неде ақ көкірек адамменен. Бұл балама мен өмір бақы рахметімді айтады. Өте жұмысында маман дұрыс қой. Білет, ерінбейді және. Бұл ерінбейді, бір күндіз де түнде де келіп жатады. Апа қалайсыз. Аяқтың созылмалы ишемиялық ауруына шалдыққандар көп дейді дәрігерлер. Яғни тамыр өзегі 70%-ке тарылғандықтан аяқтағы қан айналымы нашарлайды. Оған некроз, қант диабеті, артериалды гипертензия ауруларымен қатар дұрыс тамақтанбау, шылым шегу сынды факторлар себеп болу әбден мүмкін. Ал зейнеткерге бұл операция эндоваскулярлық аппараттың көмегімен жасалған. Себебі бұда бұл кісіде трофикалық жарасы бар. Біраз уақыт әртүрлі 3 айдан 6 айдан ол жарасы таңу керек. Таңып, инфекция түспеу үшін жасылап таңып, қарау керек. Сол себептен бұл жүру бастысы аяқты сақтау болды біздің мақсатымыз. Одан кейін өмірін сақтау болды. Одан кейін үшінші мақсатымыз бұл науқастың өмірлік сапасын көтеру. Жалпы Сызғанов атындағы ұлттық ғылыми хирургиялық орталықта кепілдендірілген медициналық көмек бойынша жылына 150-ден астам осындай операция жасалады. Алмас Садуақас, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Алматы.